Ақшаның көзі адамның өзі. Осы сфераны естігендеріңізде міндетті түрде ойларыңызға ақша жайлы информация келеді. Дұрыс қой. Бүгінгі біздің талқылайтын тақырыбымызда осыған қатысты студенттер қашан жұмыс жасау керек, қалай жұмыс жасау керек, немен айналысқан жақсы, особенно бұл медик студенттерге қатысты. Достар, сіздермен мен доктор Оразбек және де Назгүл ханым бүгін осы тақырыпты талқылайтын боламыздар. Осы каналға жазылып қойыңыздар, каналға жазылған соң лайк басып, достарыңызбен бөлісіп қойыңыздар. Біз бастаймыз. Сәлеметсіздер ме? Қайырлы күн. Оразбек ағай айтып өткендей, бүгін бізде өте көп лайфхактарға толы подкаст болғалы тұр. Өйткені ол кісінің тәжірибесі мен менің тәжірибемді салыстыра отырып, кімдікі дұрыс екенін дейін бе, или немесе қалай дұрыс жұмыс жасау керек, қалай сабақты жұмыспен алып жүру керек, осы жайында да сөз қозғаймыз. Бізбен бірге соңына дейін болыңыздар. Ең әуелі Оразбек ағайдың оқиғасына тоқталсақ, ол кісі, мен білем, тынымсыз бірінші курсқа түскеннен бері еңбектеніп, жұмыс жасап, қазіргі таңға дейін әйтеуір бір қолын жұмыстан үзген емес. Бер жақтан сабақ оқып жатса, ар жақта ол жұмысын жасап, екі саланы қатар алып жүр, екі сфераның өмірінің. Енді сізге сұрақ. Жалпы медицинаға түскеннен кейін қалай ойлайсыз? Жұмыс жасаған дұрыс па? Неден бастау керек? Қай жұмыстан бастау керек? Егер бір тіреп тұрған, ертең бүгін жұмыс жасамасам, ертең аш қалам, бүгін жұмыс жасамасам, ертең сотталам қарызымнан, бүгін жасамасам, прям тіреп тұрған жағдай болмаса, ата-анаңыз бар, төрт мүшеңіз сау болып тұрған болса, лучше жұмыс жасамау керек. 1, 2, 3-те мүлдем жұмыс жасамау керек. Жұмыс жасамасынан бар концентрацияны, бүкіл бар вниманияны оқуға қарату керек. Не үшін мен бұл айтамын? Мен всегда студенттерге айтамын, жұмыс жасамаңыздар деп. Егер жұмыс жасаса не болады? Не болады? Сұрақты осылай қоятын болсақ, жұмыс жасаған адам мал табады. Студент қиналып, бір ай бойы оқып жүріп, амалдап 70-тен асып жүрген 50 мың теңгесін бір аптада бір рет, екі рет жұмысқа шығып тауып алуы мүмкін. Қазіргі интернет маркетинг жүйесі бойынша да 50 мың теңге ешқандай ақша емес болуы да мүмкін. Көптеген студенттерге. Студент, мысалы үшін, қазіргі заман алатын болсақ, SMM маманını оқып алды, маркетинг саласын бітіріп алды. И ол отыр, мен сіздерге SMM жайлы айтамын деп бүкіл ойы, сферасы, бәрі, концентрациясы жұмысына кетті. Жұмыс жасап жүр, жақсы мал тауып жүр, жақсы киініп жүр, жақсы ішіп жүр, жақсы жеп жүр да, бірақ бұл жұмыс жасаған адам оқымай қояды. Мал тауып адам оқымай қояды. Неге? Өткен жаңа айттық, қиналып алып жүрген 50 мың теңгесін смело тауып жүр да. Ойлайды студент, значит, оқымасам да мен мал таба алады екенмін деп. Бірінші, екінші курс студенттеріне 100 мың теңге табу деген ол күшті бір, екіншіден зор ақша, қомақты ақша, 100 мың теңге деген бірінші курс студенттер үшін. Неге? Өйткені свиданиеға шықпайды, көбінесе қаңғыруына 50 мың теңге смело жетеді, киіп жүруіне тоже жетіп қалады. Солай жақсы тауып жүрмін деп ойлап жүреді, студент оқымай қояды. Оқымағаннан кейін не болады? Осыны былай цепочка ретінде, бір-бірінен цеп ретінде былай неғып кетуіне елестетіп отырыңыздар, студент жұмыс жасап жүр, мал тауып жүр, артынан оқымады, оқу қалған соң, ол автоматически оқуы төмендеп кетеді, төмендеген адам летаға кетеді. Дұрыс па? Лета бізде платный, бесплатный емес. Летаға кеткен студент төлей алады ақшамен. Мысалы үшін да, ойлайды, лета ма, нормально, айлығымен төлеп тастадым ғой деп төлейді. Бір ай, 2 ай жұмыс жасап, летасын критерийлері қымбат. Бірден еғіп летасын жапқан соң, енді ол стипендиядан құлап қалды ма? Стипендиядан құлаған соң, бұрын алып жүрген 50 мың теңгесі хотя бы как минимум квартирасын жауып тұрған еді. Өз тапқан 100 мыңмен жебісіп жүрген еді. Енді ол жұмыс жасау керек, дополнительно қосымша. Неге? Өйткені енді ол квартирасын төлеу керек. Квартирасын төлеу үшін SMM істеп жүрген адам енді мобилографияны оқу керек. Мобилографияны оқып алады да, енді ол одновременно видео түсіріп, одновременно өзі монтаждап, одновременно басқа біреуге Инстаграмнан салып отырады. Өте көп уақытын алады, өте көп. Енді студент тем более оқуға уақыт бөлмей қояды. Сабаққа стрельне барып қайтады. Бірдеңеге барып қайтқан соң үлкен курс болып жатыр, дұрыс па? Үлкен курс болған сайын ол ақшасы жетпей қала береді. Енді ол больницаға жұмысқа тұрамын дейді. Больницаға жұмысқа тұрады.
таңертең ерте сабағына 8-дегі сабағына келе алмайды. Неге? Өйткені смена 8-де ауысады. 8-ден басқа больницаға барамын дегеннен кейін 9 болады. Апайынан әңгіме естеді. Оқымайсың бірдеңе қылып. Вот осы түптің түбінде студент тупой врач болып шығады. Не болмаса оқудан шығып кетеді. Не болмаса мал тапқан адам бизнес сферасына кетіп қалады. Адам жаратылысы болмысы 10-нан 1 адамға, мысалы үшін мен класста бойынша 14 оқушы бітірген болсақ, лицей бойынша 30 абитуриент бітірген болсақ, мен ғана врач болғам да. Құдайға шүкір 30 студенттің арманы маған бұйырған. Мен жеткем. Сол үшін тып-тыныш жұмыс жасамай врач болу керек. Менің ойымша сол. Маңыздылығы сол. Енді жұмыс жасасақ тағы не болады дейтін болса, оның минус жақтары қандай дейтін болсақ та, мысалы үшін студент жұмыс жасап та бір адамға көмектесуі мүмкін, белгілі бір дәрежеде ғана. Ал егер ол мықты врач болатын болса, ол өмірінің соңына дейін қаншама адамға көмектеседі, қаншама сауап, қаншама рахмет, қаншама алғыс, қаншама ақша. Сол үшін студенттер бастапқы 1-2-3 көп деп айтпаймын, барынша оқуға ударын қою керек. Ал жұмыс жасамай қойғанда дұрыс емес деп айтпаймын. Неге? Өйткені мысалы үшін сіз өмірдің талабы ғой. Да, қазіргі заман талабы, это финансовый өте керек, жұмыс жасамаса да болмайды. Әркімнің жағдайы әртүрлі. И осы жерде мысалы үшін придется стипендиядан құлап қалған студенттер енді жұмыс жасау керек та. Осы жерде ең бірінші не істеу керек дейтін болсаңыздар, бірінші орында ата-анаға айтқан жақсы. Мен стипендиядан құлап қалдым, енді маған көмектесіңіздер деп. Ата-аналарыңыз 50 теңгелеріңізді тауып жібереді, бірақ мақсат түсіну керек, қателік жасамау керек, қайтып ол стипендиядан құлап қалу деген нәрсені болдыртпау керек. Вот осы жерде айта кетейін. И тек мықты студенттер ғана оқумен қатар жұмысты алып жүре алады. Қандай жұмыс дейтін болса, ол адамның жұмысы емес, хобби ретінде айналысқан жұмысы. Расында да хобби. Вот сол кезде адам энергия құртпайды, одан наоборот, студенттермен, мысалы үшін мен өзім обучение сферасына жақында ғана қосылдым да, студенттерге сабақ беру барысында да. Мен сабақ берем, егер білгенімен бөліссем, мен энергия аламын одан. И барып сабағымды оқи аламын одновременно. Егер мен больницада жұмыс жасап көрдім, больницада шаршап келесің, никак оқымайсың. Уақыт жоқ, өйткені энергия жоқ оқуға, шаршайсың. Так что, егер жұмыс жасайтын болсаңыздар, мысалға, только хоббимен айналысқандарыңыз мысалы үшін солай. Осы жерде сіз не айтып кетесіз? Сіздің айтқандарыңыздан мен әдеттегідей өте көп ой түйдім. Басымда бомба жарылғалы жатыр. Сонымен мен бірінші айтқым келетіні, 2 кеменің басын ұстаған, шынымен де суға батып кетеді. Оны айналамдағы адамдардан да көре аламын ше. Одан кейін бізде көбіне Қуаныш Оңбайды мысалға келтірсем болады, ол айтады, адам егер де бір іспен 10 000 сағат айналысса, соның шебері болады дейді. Бірақ білмеймін, медицинада 10 000 сағаттан да көп сағат керек қой деген ойға келдім. Одан кейін тағы бір ойыма келген нәрсе, сен күнделікті 4 сағат бойы қандай білім алумен айналысасың, немесе қай іспен айналысасың, сен сол нәрсенің маманы болып шығасың дейді. Ал жұмыс жасаған адам бұл бір күннің бір 8-7 сағатын жұмысқа арнап, өзінің негізгі оқуын ұмытып кетеді. Сосын оқуды ұмытып кеткеннен кейін оқуына бір күнде 4 сағат емес, 1 сағат немесе бір жартақ сағат қана бөліп қалады. Демек, ол өзінің негізгі мақсатын ұмытып кетеді. Ақша көрсе періште жолдан таяды, алтын көрсе періште жолдан таядқа саяды осы жер. Одан кейін ойыма келген нәрсе, ақша үшін қызығып, өзінің оқуын ұмытып кетеді деп отырмын ғой. Ал ол оқуда, ол студент грантта жүрген болса, грантқа түсе алмай қалған, медицинаны қатты армандаған бір адамның орнын басып тұр ғой бұл жерде. Жақында бірдеңені білдім. Осы күнге дейін мен білмей келген бір фактты айтайын. Грант деп отырғанымыз бұл бізге мемлекеттің берген ақшасы, яғни біз жоғары балл алып, грантқа документ тапсырғаннан кейін біз грантқа түсеміз, грантты жеңіп аламыз. Ал ол грантты мемлекет ақша түрінде алды, және де оны біздің түсетін универімізге берді. Біздің, яғни оқу ақымызды төлеп берді. Енді ойланып қарайықшы, осы грант қайдан келді? Бұл грант Қазақстандағы барлық адамдардың еңбектеніп тапқан табысының үстінен салынған салықтан келіп отыр. Демек, қаншама халық бізді медик болады деп күтіп отыр.
ал біз мына жақта рахаттанып стипендияны алып жүріп, грантта оқып жүріп, сонымен қоймай, өзіміздің негізгі сабағымызды оқымай, қосымша жұмыс жасап жүрміз. Бұл тойымсыздыққа келеді. Яғни бұл жерде былай, жастар қазір асығады, сіз асықпаймын дедіңіз. Ал мен өзім бұрын асығыс болдым. Мынау тез өтіп кетсе екен, сессия жылдан бітсе екен, айлық тез түссе екен, одан кейін 6 жылым тез өтіп кетсе екен деген ойға келдім. Яғни бұл жерде мен нәтижені күтіп тұрмын да. Ал мен процеске қарап отырмын. Күту ең ауыр дүние, ол күту деген. Егер ол күткен нәтижеңіз болмай қалса, мен сіздерге айтайын, еш өзгермейді. Бірінші курсқа қалай түстік біз, сол жердегі оқу барысы, 7-ші курста да дәл сондай оқу, резидентураға барсаңыздар да дәл сондай жағдай, ол өзгермейді. Жақсы оқып жетіп күтпейді. 7 жылдық тәжірибесі бар, студент ретінде айтайын, өзгермейді. 5-тен кейін де осы 6. Проблемаларыңыз көбейсе көбейетін шығар, уақыт қысқарса қысқаратын шығар, бірақ былай айтқанда сіздер күткендей вау нәтиже шықпайды. Так что күтпеңіздер ештеңені. Просто моментті пайдаланып, моментті қарап, өзіңіздің хоббиіңізбен айналысып, өзіңіздің жұмысыңызбен, то есть сабағыңызды, сіздің жұмысыңыз қазір тек қана сабақ, білім алу. Барлық проблема. Жаңа айттыңыз, мен реально білмеймін, ол қаншама халықтың салығынан түсетін болса, егер бұл дегені қаншама халықтың ақысын жеп отырсыз. Ол біреу просто так не емес, біреудің ақысын жеп отырсыз. Стипендия алып, алмауға просто жүргенсіз. И мен сияқты платныйда оқыған студенттің орнын басып отырсыз. Вообще ол өте үлкен категорически қателік ол. Так что жұмыс жасау деген сәл қойып тұру керек. И неден жұмыс жасау керек дейтін болсаңыздар, ақшаға барған дұрыс емес. Ақшаға баратын болсаңыздар, жаңа айтқан процесс қайтадан басталып қалады. Уже ол патофизиологиялық механизм болып қалады. Түптің түбінде сіз бизнеске кетіп қаласыз, медицинаны тастап кетуіңіз мүмкін да. Оқып 7 жыл, 10 жыл барысын тастамауыңыз мүмкін. Бірақ мал тапқаннан кейін медицина сондай нәрсе, сізге сразу результатын бере салмайды. Күту керек. 5-7 жылды бітіргеннен кейін сіз сразу миллион теңге зарплата алмайсыз. Резидентураны бітірген соң сіз миллион теңге зарплата алмайсыз. 200 мыңнан, 300 мыңнан басталуы мүмкін. Солай кетеді. Так что, ал егер сіз ақша үшін болатын болсаңыз, бизнеске кетіп қаласыз. Түптің түбінде бәрібір. Қандайдан бастау керек дейтін болса, өзіңіздің мамандығыңызға пайдасы бар жұмыстар. Ол мүмкін. Ертең сіз зав болғылар, заведующий отделение, бәрі армандайды ғой, мықты отделениеда больницаның бастығы деген сияқты. Ол бастық адам қол астында санитары болады, сестра хозяйкасы болады, медсестрасы болады, старший медсестрасы болады, врачтары, резиденттері болады да. Енді каждыйның жұмысыны білген маман, ол мықты маман, өте мықты маман. Каждый сотрудникпен жұмыс жасай алады, сотрудникті түсіне алады, келіп санитар айла бермейді, сен мына жер жұмамсың, сен мына жер жұмамсың демейді. Санитардың жұмысы ауыр екендігін біледі. Медсестраға қарап, медсестраға қарап, сен неге мынаған бүйтпедің, сен неғып бүйтпедің деп айтпайды. Өйткені ол медсестраның жұмысын біледі. Ол врач резиденттерінің, конечно, резидентура жолынан өтеді. Айтқым келгені, сіз санитар болып көріңіз, сіз медсестра болып көріңіз. Сонда сіз түсінесіз, каждый мамандықтың өзінде қиыншылығы бар екендігін, оңай емес екендігін. Не үшін санитар апайлар сіздерге больницаға барсаңыз айқайлай беруін, туалетке кірме, аяғын уборныйға кіргенде бүйтіп көр деуін четко түсінесіз. Не үшін медсестралар шаршап жүретінін, не үшін дежурствоға шыққысы келмейтінін, ол жағын бәрін медсестра болғанда ғана түсінесіз. Так что осы медсестра санитар болып көрген жақсы. Бір екінші жұмыс ол врач болғандықтан сіз автоматически пациенттерді препаратпен емдейсіз. Ал препарат ол фармакология. Фармакологияны біз қашан жақсы үйренеміз дейтін болсаңыздар, жаттау керек, түсіну керек, онымен қоса практика керек. Практика ол, практиканың көсеті аптека. Аптекаға барып көріңіздер, волонтер болып көресіздер, сол жерде түсінесіздер, қандай мамандыққа барған, мысалы үшін қандай препарат бар екендігін түсінетін боласыздар. Четко естеңізде қалады. Вот мен айтқым келетін осылар. Конечно, бұл сферада сіздер байып кетпеулеріңіз мүмкін, ақшаның астында қалып кетпеулеріңіз мүмкін, даже минусқа кетулеріңіз мүмкін. Бірақ сіздер таптырмайтын опыт аласыздар. Таптырмас білім аласыздар ана жерде. Адамдармен жұмыс жасауды үйренесіздер.
ол бір күн болмаса бір күн алдыларыңыздан шығады. Алдынан сіз 10 группадан, то есть бір группада 10 студент болатын болса, 10 группадан 2 адам санитар болып істеп көрген болса, 8 адам гардеробқа кірдіңіздер де, апай, санитар апайларыңыз сіздерге балдар аяқ киімімізді ауыстырамыз, үйтеміз дейтін болса, 8-ді уә деп айтуы мүмкін. Сол жерде сіз 2 адам сөйлемейсіздер, өйткені сіз білесіздер қандай жұмыс екендігін, сіздердің арттарыңыздан сол апай шауып шығатынын. Сол кезде сіздер бірінші сау боласыздар, екіншіден құрмет аласыздар. Ана апай бәрін жаман көруі мүмкін, ал екеуіңізге сөйлемейді. Так что осы сфераларды бір-бір көрген менің ойымша өте жақсы. Бұл енді менің субъектив ойым. Енді мен ойымды айтайын, Сіз ойыңызды айта кетсеңіз. Жақсы. Бізде қазір курста мынандай жүйе. Біз курсты оқып бітіреміз 11-ші сыныптан кейін. Одан кейін ол курста біз куратор болып жұмыс жасап қалсақ болады. Сіз қалай ойлайсыз? Мен сразу мұғалім болып кеттім ба? Сізге сұрақ қояйыншы? Жоқ, мен сіздің ойыңызша. Яғни өзім жауап берейін, иә, былай. Мен 11-ші сыныпты бітіргеннен кейін осы оқуға түстім, МУАға, медицинаға. Бірақ мен МУАға түспес бұрын куратор болып жұмыс жасадым оқушылармен. Жарты жылым куратор болуға кетті. Мен сабаққа қатты көңіл бөлген жоқпын. Өйткені бізде бір оқитындай сабақ болған жоқ, саясаттану, мәдениеттану. Мен сол сабақтарға кеткен бос уақытымда, одан да мен адамдарға пайдалы болайын деп оқушылармен сөйлесіп, жарты жылымды осы кураторлыққа жібердім да, одан әрі қарай мен бақылаушылыққа көтерілдім. Жұмысты күшті жасағанның арқасында. Бақылаушылықта жүріп, сабақ өтіп жүріп, оқушыларға түсіндіріп жүріп, әрі қарай мен осы жылы мұғалім болып кеткен болатынмын. Бұл жерде менің өзімде бір үлкен қателік бар. Маған осы бірінші орында жұмысты қойып қойғанмын да, ал менде екінші орын сабақта. Мен білем, егер мен сабақ оқысам, повышка алатынымды, және бәрінің алдын орап кететінімді. Бәрінен озып кететінімді түсінемін. Алайда кейде болады екеуін баланста ұстай алмай қалатын кездер. Сол үшін де ағай айтып отқандай, мен ол кісінің сөзіне келсем, медицинаға байланысты мамандықтарды көру керек. Яғни ақшасына қызықпау керек ешқандай саланың. Өйткені бұл жерде құндылықтарға келіп тіреледі. Бір адам үшін басты құндылық ол ақша, ал біреу үшін оқу, біреу үшін адамдармен сыйластық деген секілді құндылықтар. Егер де сіздер үшін бұл жерде басты құндылық ақша болмайтын болса, ол кезде барлық ойларыңыз, барлық фокустарыңыз сабақта, жұмыста болады да, сабақ пен жұмыста да күшті нәтижеге жетуге болады. Бәрі таңғалады, сен ақшаны қырып табасың ғой, дейді. Ал мен ол жерде ақшаға қарамаймын. Маған өзімнің рахатым қызық. Міне сол сияқты да сабақ пен жұмысты қатар ұстауға болады. Бірақ екеуінде баланста болу керек, 50-50. Және де біреуі бір озып кетпеу керек бір-бірінен, кенже қалып қалмау керек артта. Екеуін менің ойымша қатар ұстап отыруға болатын секілді. Уақытты да дұрыс пайдалана отырып. Бұл жерде енді білу керек болған, конечно, тайм менеджмент деген бар, 20-минутный принцип дегендер бар. Оны жасамайтын адам көп қой. Оны білу керек. Бірақ өкініштісі, былай айтқанда, сүт емген пендеміз дейді ғой. Екі кеменің басын ұстаймыз деп көбінесе суға кете береміз. Мен мысалы үшін өзімде де сондай болған. Қазір мойындап отырсыз, көптеген студенттер даже мойындай алмайды. Кеткен уақытыма өкінемін деп, мен де өкінемін кеткен уақытыма жұмыс. Мысалы үшін мен жұмыс жасағаныма осы уақытқа дейін қатты өкіндім да. Шетін жеп тастайтын, мен не үшін жұмыс жасадым дейді. Сосын бір досым айтты, бауырым деді, өзін қинама деді. Сен платный болдың, саған придется жұмыс жасауға. Солай жұмыс жасадың дейді да. Талап солай. И мен өзімді былай айтқанда көп алу ұнамайды, бірақ шын мәнінде оқымай қойдым деп айта алмаймын. Мен кәдімгі оқитын да едім, жұмыста жасап та үлгердім. И вот осы жерде жұмыс жасағанның өте үлкен плюсы, мен өзімді практика саласында көрдім. Біреулер болады, теориядан мықты болуы мүмкін, бірақ практика сферасына келгенде чуть қиналып қалады да. Мен осы жерде түсіндім, мен практикада смело істей алады екенмін. Вот осы жерде егер сіздер больницаға практикаға барып көретін болсаңыздар, қолдарыңыздан келсе, сабыр сақтай алсаңыздар, хирургический профильге баруға болады, хирургиялық профессияларға баруға болады. Ал егер мысалы үшін қолыңыздан келмейтін болса, практика болмайтын болса, уже теоретический болады. Хирургия дегеніміз қолмен істей алу. Қолыңыздан келіп тұрса істей алсаңыз, уже ол сізде хирургияға баруға мүмкіндік дегені. Так что осы плюс жақтары бар. Жаңағы жұмыс жасаған бір плюсы именно медицинский сферада да, сіз коммуникацияны үйренесіз. Пациенттермен тікелей жұмыс жасайсыздар. Тікелей қарым-қатынасы болғандықтан ол кез уже әңгіме бір бөлек болады, басқа болады.
Так что өздеріңізге ұнайтын жұмыспен не болмаса хоббимен айналысып көріңіздер. Бірақ басты құндылық ол врач, сіз дәрігер болуыңызды ұмытпаңыздар. Дәрігер адам ол элита. Біздің апайымыз айтқан еді, сіздер медицинаға түссеңіздер, сіздер адам емессіздер деген. Ой, не люди деген. Сіздер дейді, адамзат пен Алланың арасындағы адамсыздар. Яғни өлім мен өмірдің арасындағы адамсыздар. Сіздер вы супер люди деген. Вот, сол кезде түсіндік. Прям кәдімгі ауыр не екендігін, мамандық екендігін, жауапкершілігі жоғары мамандық екендігін. Содан кейін мен жұмыс жасауды қойдым. Құдай несібе беріп тұр, аш қалған жоқпыз. Сондықтан өздеріңізге ұнайтын жұмыспен айналысып көріңіздер. Вот менің айтатыным. И ақшаға қатты қызықпаңыздар. Қазір өздеріңізді қалыптастырып алайық. Қазір сіздер үйтпеңіздер, бүйтпеңіздер емес, бүйтпейік деп айтайық. Өйткені бізде үйреніп не жүрміз ғой. Қазір өзімізді қалыптастырып алсақ, өзіміздің сферамызда номер 1 мықтысы болсақ, ақша артымыздан өзі жүгіреді, соны ұмытпайық. Ақша өзі қуат, расында дұрыс айтасыз. Бұл жерде қазіргі кезде асығып, ойбай қашан ақша табам, қашан жетістікке жетем деп ақшаның қорын жинағанша, одан да шағын ғана басымызға білімнің қорын толтырып жинайықшы. Өйткені білім өмір бойы азық болады да, ал ақша бір күні құнсызданып қалады. Өйткені сол 90-шы жылдар сонау қаншама адам ақшасы сабан ақшаға айналып кетті ғой. Ақша құнсыз, ешқандай құны жоқ, оны жүрекке кіргізудің де керегі жоқ, иә. 90-шы жылға кетпей қойсақ, иә. Жақында болған дүние. Түркияда болды мысалы үшін. Жиған түйген, үйген түйген, үйені тырнақпен жинаған үйлердің бәрі құлап түсті. Бір ғана жерде адамдардың миына знания қалды. Сол сияқты біліктілігімізді осы арттырайық. Сосын тағы бір кісі бар, Виктор Франкл, таныс па сізге? Ол бізде атақты еврейдің психологы, психосоматик, және де ол өмірден жалпы бақыт іздеу туралы жазады да. Ол өте бақытты адам болған, семьясы болған, ақшасы болған, өте артынан қалдырған кітабы көп болған. Соны барады, немістер бір түннің ішінде өртеп отқа жағып, отбасын түгелімен өлтіріп, жаңағы адамды түрмеге жауып тастайды. Қараңызшы. Қолында ақша да жоқ, отбасы да жоқ. Бірақ ана адамның басында білімі бар. Сол білімнің арқасында қаншама адам түрменің сымына асылып өліп қалып жатқан жерде ол өмірінің мәнін жоғалтпай, өзін өзі алып шықты. Сонымен қатар айналасындағы қанша адамға әсер етіп, олардың тірі қалуына әсер етті. Және ол бір 90 жасқа дейін жасағанда, және де кітаптары жанып кетсе де қайтадан тоқтамай кітап жазған. Міне, артынан мол мұра қалдырған. Осы жерде басты құндылық білім алу ол басты маңызды екендігін түсініңіздер. Сендер былай отырып ақыл айтатын кімсіңдер дейтін болсаңыздар, біз ешкім емеспіз. Біз жай ғана сіз сияқты тоже студент, сіз сияқты бір қоғамның бір мүшесіміз. Просто айтқымыз келгені, біз жіберген қателіктерді жібермесеңіздер, мысалға не болмаса басқалар жіберген қателіктермен өзім көрдім студенттердің қалай жұмыс жасап, оқудан шығып кеткенін, қалай жұмыс жасап, әлсіз врач болып қалғандарында, осы жерде сіздердің данышпан болғандарыңыз қалай. Данышпан деген кім? Ақымақ адам ол қателеседі, қателігінен сабақ алмайды. Ақылды адам қателеседі, сонымен сол қателігінен сабақ алады. Ал данышпан адам біреудің қателігінен сабақ алады. Демекші, сіздердің данышпан болғаныңызды қалаймын. Осы видео пайдалы болған болса, өз ойларыңызды комментарийға жаза кетіңіздер. Достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар. Алдағы уақытта Құдай қаласа осындай жиілікте өзіміздің роликтеріміз шығарып отыруға тырысамыз. Басқа да қонақтарымыз болады. Сонымен қоса всегда и везде барша тырысамыз Назгүл ханыммен подкастты жүргізуге. Неге? Өйткені өздеріңіз көріп тұрсыз, энергиясы толып тұр. Мен шаршап тұрмын. Уже білініп тұр. Ал Назгүл ханымға вообще ондай белгілер жоқ. Сондықтан достар, өздеріңіздің ойларыңызды маған энергия болу үшін лайк қойып кетіңіздер. Ағай ғана үшін. Енді менде бір ғана сөз қоса кеткім келіп тұр, созбаймын. Марғұлан Сейсенбай айтады, жетістікке жетудің барлық салада жолы бірдей, алайда адамдардың жасаған қателіктері әртүрлі дейді. Сол біздің жіберген қателіктерімізді біз осылай айта береміз. Сол қателіктен сіздер сабақ алсаңыздар, біз үшін бұл үлкен бір жетістік болар еді.